Келес жылдан бастап микроқаржыландыру ұйымдары лицензиямен ғана жұмыс істейтін болады. Бұл талап осы нарықтағы алаяқтықты төмендету үшін енгізілмек. Бұл туралы Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі төрайымының орынбасары Нұрлан Әбдірахманов хабарлады. Биыл аталған агенттік 1348 банктік емес ұйымды тексеріп, оның 144-іне айыппұл салынған. Сонымен қатар Нұрлан Әбдірахманов карантин кезінде табыссыз қалған шағын және орта бизнес өкілдеріне қолдау арта түсетінін мәлімдеді. Президент тапсырмасы бойынша екінші деңгейлі банктер бизнесті несиелендіруге бет бұрмақ. Бұл ретте банктердің жеке капиталына қатысты талаптар жеңілдетіледі. Осылайша банктердің бизнесті несиелендіруге ынталандырмақ. Бірінші шілдедегі жағдай бойынша екінші деңгейдегі банктерде шамамен 30 мың шағын және орта бизнес субъектісінің 3,9 триллион теңге сомадағы кредиттері бар екені анықталды. Оның ішінде 11 мың шағын және орта бизнес субъектісі кәсіпкерлікті қолдаудың мемлекеттік бағдарламасы аясында жеңілдетілген несиелер алған. Агенттік ұлттық экономика министрлігі және Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасымен бірлесіп субсидиялау тетігін әзірлет, табысыз қалған кәсіп иелерінің тізімін анықтады. Жақын арада үкімет аталмыш бағдарламаны ұсынатын болады.